8-ші Наурыз күні Алматыда елде бұрын-соңды болмаған еңірі әйелдер маршы өтті. Шеруге шыққандар зорлыққа жазаны қатаңдатуды талап етіп, гендерлік теңдік күндеді. Кейбірі белсенділік үшін қамалған әйелдердің босатылуын сұрады. Шындықты айтып шырылдаған үшін 5-6 ай болды, ұйғамақта отыр, қалғандары Диана, Нұргүл, Әсия, Алия, бәр, Айнұр бәрі түрмеде жатыр. Бұдан басқа қаншама белсенділер түрмеде жатыр. Соларды босатсын, ешқандай олардың жазығы жоқ. Олардың бар айтқаны, бар халықтың жағдайы, халықтың мұң тілегін жеткізгені үшін жазықты болып, түрмеде жатыр. Босатсын. Ешқандай басқа талап тілегіміз жоқ. Босатсын. Жүздеген адам Ганди паркіне бастап жүріп, 5 шақырым жердегі Шоқан Уәлиханов ескерткішіне беттеді. Шевченко көшесі жабылып, полиция белсенділерді бақылап жүрді. Тұрғындар шеруді тамашалап, кейбірі қолдау білдірді. Әйелдер маршында ерлер аз болмады. Елімізде конституциялық тұрғыдан еркектер мен әйелдер тең болғанына қарамастан, күнделікті өмірде тең емес. Әйелдеріміз қашанда шеттетіледі, дискриминацияға ұшырайды, өлтіріледі. Және бұны жасап отырған патриархалық қоғамдық құндылықтар. Мен өзім патриархалық құндылықтармен күресушімін. Және осындағы апа қарындастарыма сүйе болу үшін, солидаритет болу үшін келдім. Шеру ортасында белсенділер 1971 жылы жазылған феминистер әнұранын айтып, ерлерге негізсіз басымдық берілетін қоғам құндылықтарына қарсы шықты. Көбінің талабы тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы заңды өзгертіп, әйелін ұратындарға жазаны қатаңдату болды. Тұрмыстық зомбылықтан жылына Қазақстанда 400-ге жуық әйелдің қайтыс болатыны. Пандемия кезінде тұрмыстық зомбылықтың 20% арту, бұның барлығы әлеуметтік проблема. Біздің талап етуіміз ол әрине қыздардың құқығын білу арқылы талап ету. Өз құқығын білген әйел кез келген мемлекеттен болсын, өзінің жұмыс берушісінен болсын, тең құқықты, тең мүмкіндіктерді талап ете алады. Шеру кезінде екі азамат қақтығысып қалды. Полиция парик киген жігітті де оны арандатушы деп айыптағанда да ұстап әкетіп, кейіннен істің мән-жайы анықталып жатқанын хабарлады. Іс-шарадан бұрын белгісіз азаматтар қоғамдық көрсеткеніне қарамастан, шеру кезінде кедергі келтіргендер болмады. 2 сағаттан аса жүріп, шерушілер Уәлиханов ескерткішіне келді. Ұйымдастырушылар марш қарарын оқып, мәлімдеме жасады. Қашаннан бері қазақтың дәстүрінде барлық ауыртпашылықты әйелдің мойнына артып, ұрып, соғып, барлық кінәні әйелден көргені бар ма еді? Жоқ! Сәбилерімен бірге уланып жатқан әпкелерімізді көргенде бұл маған қатысы жоқ деп үн шығармай қалған жараспас. Біз анамыз, барлық аналардың жан ауруы бір. Міне сол үшін біз бүгін осы жердеміз, сіздердің жылағандарыңызды жеткізу үшін, қайғымыз ортақ екен білдіру үшін осындамыз. Бұл феминист белсенділердің биліктің келісімін алып өткізген алғашқы акциясы. Бұған дейін әлеуметтік саяси талаппен өтеді деген митингілерге жергілікті билік рұқсат етпей наразылық білдіруге шыққандарды қоршауға алып, кейбірін ұстап әкететін. Қазақстанда кейінгі 5 жылда тұрмыстық зорлық-зомбылық заңы бірнеше рет өзгерді. Бірақ заң, құқық қорғаушылар сөзінше, әлі күнге дейін жапа шеккен әйелдерді жеткілікті деңгейде қорғамайды. Мои глаза к смелости, призыв, бесстрашие и всепобождающая любовь. Аян Қылмұрат, Тоқмолда Құсайынов, Азамат Шаңқатов, Азаттық ТВ.